Еліміздің түкпір-түкпірінде білім алатын жас өнерпаздар Шымкент қаласында бас қосты. Физика-математика бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінде өткен 7 наурыз кездесуінде 160 оқушы инновациялық жобаларын таныстырып, шетелдік және отандық ғалымдардың дәрістерін тыңдады. Қазақша сайырып, қара жорға билеген құл темір жиналғандарды таңғалдырған бірегей жоба. Наурыз кездесулерінің ашылуында оқушылар дайындаған тосын сый болғаны емес. Нағыз зертханалық тәжірибе алаңына айналған ғылыми жаңалыққа толы шара осымен 7-ші рет дәстүрлі түрде ұйымдастырылды. Ғылымның шексіз мүмкіндіктерін көрсететін жиынның негізгі тақырыбы Экспо 2017 халықаралық көрмесіне арналды. Екі күнге созылған кездесуде оқушылар тырнақалды туындыларын таныстырды. Олардың қатарында баламалы қуат көздері, физика, технология және медицина салалары бойынша құлтемелер құрастыру, мобильді қосымшалар мен смарт киіз үй және ақыл тақиясында түрлі жобалар бар. У меня тут есть датчик температуры. А для чего? Когда холодно, он измеряет и дает сигнал для теплых полов. И, допустим, если холодно, он включается, а если тепло, как сейчас, он в выключенном состоянии стоит. Далее у меня автоматическое включение света. Свет включается только тогда, когда в доме есть движение. То есть человек заходит, и свет включается, а когда он выходит, свет автоматически за ним выключается. Сонымен қатар Бәйдібек, Арыс, Кентау, Мақтарал, Созақ, Төлеби аудандары мен Шымкент қаласына келген оқушылар екі күн бойы түрлі шеберлік сабақтарға қатысып, шетелдік және отандық ғалымдар жасаған ғылыми тәжірибелерге куә болды. Зертханалық жұмыстардың барысын бақылауға мүмкіндік алды. Біздің бұл жердегі негізгі тақырып STEM. Бұл деген жалпы балалардың химия, физика, биология, математиканың айналасындағы білімдерін жинақтай отырып, жаңа технологияларға алып келу. Яғни баланың алған білімін өмірде пайдалана білу. Сондықтан да мынау өздеріңіз көріп отырсыздар, наурыз кездесулерінің аясында тек қана ғалымдармен ғана кездесу болмайды, сонымен қатар балалар өз жобаларын ұсынады. Және мынау жалпы наурыз кездесулерінің жанында жалпы білім беретін мектептің оқушыларына бір бөлек бағдарлама, ұстаздарына екінші бағдарлама ұйымдастырылады. Ұстаздарға негізінен біз методикалық жағынан, технологиялық жағынан айтамыз және тәжірибемен бөлісеміз. Қалай жасауға болады деген дүниелерді айтамыз. Ал балалар біздің лабораторияларда жұмыс істейтін болады. Әртүрлі станциялардан өтеді, әртүрлі қызықты кездесулер болады. Ал болашақ ғалымдарды ғылым әлеміне бір табан жақындатқан шарада қазылар алқасы үздік жобаларды анықтады. Орал, Атырау, Қарағанды мен Өскемен қалаларынан келген зияткерлік мектептердің 4 оқушысы бірінші орынды жеңіп алды. Барлық қатысушылар арнайы марапатқа ие болып, жүлдегерлерге сертификаттар табысталды. Іздену жолында сәттілік тілесті. Осы жоба барысында мен өзімнің басқа да жобалармен танысқан болатынмын және бұл кездесулер өте сәтті өтті деп ойлаймын. Және жаңа достар тауып, және көптеген балармен тіл табыса білдік. Себебі біздің көзқарастарымыз және осы жобаларымыз бір бағытта болатын. Және біз бір бағытта қозғалып, бірімізге конкурент емей, және бірімізге қолдау көрсете білдік. Және осы жобада мен осы кездесулерде бірінші орын алған болатынмын. Және бұған мен өте қуаныштымын.